статистикаға сүйенсек, әлемде жұмыс орнынан үміттеніп түйіндеме әзірлеген 500 адамның 10-15 ғана қабылданады екен. Сіздің қызметке орналасуыңызға біліміңіз, тәжірибеңіз, бойыңыз бен ойыңыздан бөлек сырт келбетіңізде айтарлықтай ықпал етеді. Ендеше, қалай киіну керектігін бірге білейік. Собеседование – это не просто разговор с работодателем. Әңгімелесуге барғанда жұмыс берушімен тілдесіп қана қоймай, сырт келбетіңіз арқылы да жақсы әсер қалдыруыңыз керек. Но, в первую очередь, по внешнему виду. Сарафан представлен на модели у нас. Модельдің үстіндегі мына сарафан сәнді тігістермен ерекше. Қыздың табиғатын ашып тұрғандай. Жұмыс іздеуші шығармашылық қызметке орналасқысы немесе компания менеджері болғысы келсе, оны әдемі жейдемен үлестіріп киюіне болады. Яғни қатаң дресс-код талап етілмейтін компания үшін таптырмас образ. Многие компании предпочитают... Менеджерлер арасында жүргізілген сауалнамаға сәйкес компаниялардың басым бөлігі дресс-код ретінде классикалық үлгідегі пиджак пен шалбарды таңдайды. Бұл жұмысқа тұруға қажетті негізгі образ болып саналады. Костюм ішінен қысқа жеңді, түрлі түсті, суреті не жазуы бар жейделерді кимегеніңіз дұрыс. Оның орнына мынадай ақ жейде кисеңіз, сіздің киіміңіз жұмыс берушінің ойын бөлмейді. Киімнің түсіне қатысты қалыптасып үлгерген мынадай тұжырымдар бар. Сәнгерлердің таңдауы көбінесе сұр түсті киімдерге түседі. Бұл рең кәсібилік, сабырлылық және жұмысқа деген құлшыныспен байланыстырылады. Образыңыз ерекше көріну үшін ашық түсті әшекей бұйымдарды пайдаланыңыз. Егер басшылық қызметтен үмітіңіз болса, көк түсті киімді таңдаңыз. Ол парасаттылық пен сенімділіктің белгісі, бірақ оны жылы түстермен үйлестіре кигеніңіз жөн. Бір айта кетерлігі, жасыл рең жастық пен тәжірибенің аздығынан хабар береді. Сондықтан мамандар бұл түсті құптай қоймайды. Қызыл және сары түстер сұхбаттасушыны тез жалықтырып жібереді. Мұндай таңдау жасап, тәуекелге бел буудың айтарлықтай қажеттілігі жоқ. Когда приходишь на собеседование, ты не должна думать, ты идешь на собеседование, где... Сұхбаттасуға дайындалсаңыз, қандай да бір жиынға барардай киінбегеніңіз абзал. Өйткені сіз маңызды кездесуге бара жатырсыз. Тырнағыңызды барынша табиғи түске бояңыз. Артық әшекей бұйымды таңдарда абай болыңыз. Аяқ киіміздің басы жабық, өкшесі 8 сантиметрден аспайтын болсын. Не больше 8 сантиметров. Дұрыс таңдалған образ және әдемі күлкі мүмкіндігіңізді еселей түседі. Бастысы, кім болса да, сырт келбетіңізге қарап күтіп алып, парасатыңызға қарай шығарып салатынын естен шығармаңыз.